құрметті студенттер, саламатсыз ба? Дәріс сабағымызда келетін болсақ, дәріс сабағымыздың тақырыбы сақтар мен ғұндардың өркениетінің сыры мен тарихи тамырлары. Жалпы студенттер, дәрістің жоспарына келетін болсақ, екі бөлімнен қарастырамыз. Бірінші, сақтар өркениетінің бастаулары мен кезеңдері. Және ғұндардың мәдениеті, және өркениеті, тілі, діні, антропологиялық сипаты. Жалпы студенттер, дәрістің мақсатына келетін болсақ, біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдықтан Қазақстан территориясын мекендеген көшпелі тайпалар, сақ этнонимен, ғұн тайпалық бірлестік одағы, ерте темір дәуірінде Қазақстан мен оған жапсырлас өлкелерді мекендеген тайпалар қалдырған археологиялық ескерткіштер жиынтығы. Ол сақ өркениеті. Жалпы сендер өздерің білесіңдер, сақ ескерткіштерін зерттеуде әлемдік ғылымның бүгінгі қол жеткен әдіс тәсілдерін қолдану маңызы. Тайпалардың қалдырған археологиялық ескерткіштердің зерттеу маңызы Алтай, Берел, Балары, Қазақстан, Сібір, Орталық Азия өлкелерінде Европаның оңтүстігіне кеңінен тараған өркениет болып табылады. Біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырдың соңында Орталық Азияда көшпелердің бірлестігі ғұндар пайда болуы Арал теңізі, Каспий теңізіне дейінгі аралықты қамтыған бірлестік аумағы. Тарихтағы ұлы қоныс аудару Орталық Азияның саяси картасына этникалық құрамына өзгерістер әкеледі. Жалпы ғұн тайпалардың шығыстан батысқа қарай жылжуы біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырдан басталып, біздің заманымыздың 4-ші ғасырына дейінгі созылған. Ұлы қоныс аударудың салдары жергілікті тайпалардың антропологиялық түр келбетін өзгеруіне әсері. Жалпы жаңа айтып кеттік қой, сақтардың өркениетінің бастаулары мен кезеңдері. Жалпы сақтар біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықта Орта Азия мен Қазақстан Шығыс Түркістан жерін мекен еткен ежелгі тайпалар. Бұлардың грек тарихшысы Страбон азиялық скифтер деп атайды. Рим жазушысы үлкен Плиний де осылай деген. Осының жазуынша скифтерді парсылар сақ атты осыдан шыққан дейді. Қоныстанған жерлері бұл біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықта солтүстік Үндістанды, Ауғанстанды, Орта Азияны және Қазақстанның оңтүстігін қамтитын кең байтақ аумақта жинақтап алғанда сақ деп аталатын көптеген тайпалар мекендеген. Жалпы Геродот біздің заманымыздан бұрынғы 5-ші және 5-ші ғасырларда және басқа антик тарихшылары оларды азиялық скифтер деп атаған екен. Мінекей сендер алдарында сақ тайпалар мекендеген жерлері ге. Жаңа мен айттым сендерге сақтар өздерің білесіне Парадрай, Тиграхауды, Хамаварга сақтары болып неше бөлінеді? Үшке бөлінеді. Осы картада сол бойынша тізбекте неселіптір көрсетіліптір екен. Сарматтар міне. Жалпы сақтардың өркениетінің бастаулары мен кезеңдеріне келетін болсақ, ғылымда сақтардың бұл топтарына Орта Азия мен Қазақстан аумағында шоғырлағаны туралы көптеген болжамдар бар. Олардың біреуіне сәйкес Ташкент ауданы, солтүстік Қырғызстан аумағында және Қазақстанның оңтүстігінде Тиграхауды сақтары мекендеген. Бұл сақ тайпаларының этникалық аумағы кеңірек болған екен. Оған оңтүстік Орал өңірі мен Таулы Алтайда енген екен. Ахеменидтік Иранның сына жазу ескерткіштеріне келетін болса, сақтар 3 топқа бөлінеді екен. Жаңа мен сіздерге картада көрсеттім. Ол Хамаварга сақтары, Хамаварга сарабын ішетіндер немесе амюрельдер деп аталады екен. Ал Тиграхауды сақтар ол шошақ өріктілер. Тиайп
Парадария сақтар теңіздің арғы жағындағылар деп аталады екен. Бұлар Орта Азияның оңтүстігінің Арал теңізінің төңірегінде Сырдария бойын Жетісу алқабын мекендеген екен. Сақтар одақтарына яксарт, массагеттер, исидундар, дайлар, аста, қамақ, аримаспы сияқты көп деген көне тайпалар біркен екен. Бұлар Кавказ тауын Қаз тауы деп атаған екен. Сақ жерінде яксарт, Сырдария, Оксус, Оксу, Амудария үлкен өзендері болған екен. Сырдарияны бақтиярлар, бақтырлар, яксарттар, алсақтар сіледі деп атаған екен. Сақтардың біздің заманыздан бұрынғы мәдениеті ел болғаны туралы дерек мол. Археологтар Қазақстанның оңтүстік ауданы мен Қырғызия, Тәжікстан және Алтай жерлерінен сақтар тайпаларының қорғандары мен обаларын тапқан екен. Жалпы сақ тайпасының әр түрлі атаулары болған екен. Ежелгі гректер оларды азиялық скифтер, ал парсылар құдіретті еркектер деп аталған екен. Сақтар көшпелі тайпалардың қатарына кіреді. Мал шаруашылығымен және егіншілікпен айналысқан. Сондай ақ қыш бұйымдарын, зергерлік бұйымдарды және тасты өндеуде жоғарғы жетістіктерге жете алады екен. Олар Алтай, Сібір, Европа және Қытай халықтарымен сауда жүргізген екен. Біздің заманымыздан бұрынғы 7-ші және 4-ші ғасырларда сақ тайпаларының одақтарға бірге бастады. Рулық одақтың басында тайпа басшыларының әскери кеңесімен сайланатын патша тұрды. Бұл алғашқы қауымды құрылыстың ыдырап, әскери демократияның қалыптасу кезеңі еді. Сақ қоғамда патша құдайдың сүйіктісі аспан мен жерді байланыстыратын буын болып саналды. Сақ қоғамы үш топтан құралды. Ол жауынгерлер, діни қызметкерлер, және мал өсіруші мен және егіншілер. Әйелдер ерекше құрметтелген. Шайқастарға ерлермен бірге қатысқан тіпті билеуші болып сайланғандары да болды. Мысалы, Тамерис. Мінекей алдарында сендердің суретте сақ патшайымы Тамерис суретте бейнеленіп тұр екен. Жалпы сақтардың негізгі тайпалары, өздерін қарап тұрсындар, 4 тайпалары бар, иә? Ол парсы патшасы, Дарайвошты, парсаға грекше Персополис, жақын Накширустындағы таш жазуларындағы сақаларды үш топқа бөліп көрсеткен екен. Парадрая теңіздің арғы бетіндегі сақалар, европалық сақалар, скифтер, немесе Арал теңізі Сырдарияның арғы жағындағылар. Ал үшінші ол хамаварка, өздерің білесіңдер, хаума ол сусын жасайтын сақалар, Ферғана алқабын мекендеушілер. Ал тиграхауды олар шошақ бөрікті сақалар Сырдарияның орта ағынан және Жетісудағы мекендеушілер. Жалпы сақтар жауынгерлері. Алдарында мына суретте сендер жауынгерлерді көріп тұрсыңдар, иә? Сақтар әскери жасақтану бойынша алдыңғы қатарлы тайпалар легіне жатады. Олардың аттың құлағында ойнаған, яғни аттың үстіне еркін отырып, көсіле шапқан. Олар садақпен, қылышпен, найзамен жақсы қаруланған, ал үстіндегі сауыттары өте жеңіл, мықты болған екен. Бұл оған аттың үстінде еркін қозғалуға мүмкіндік берген екен. Жалпы сақ шаруашылығына келетін болсақ, сақтардың шаруашылығы. Бірінші ол сақ мал шаруашылығында егін өсірумен де айналысқан. Жылқы өсірген, оны қарулы жауынгерлер мінетін болғандықтан, ал екінші қой бағумен де айналысқан. Себебі сақтарда маңдай алды дүниесті ірі қойлар көп тараған екен. Олар қазақтың қазіргі құйрықты қойлары
тұқымына жақын болған екен. Ал келесі не болса, ол түйе шаруашылығы да кең дамыған. Ал сиырдың көшпелі тіршілікке бейімделген мұндай тұқымының өзгеден айырмасы өнімділігі төмен. Тірілей салмағы аз, жем шөпті көп талғамайтын, суықты сыр бермейтін жүні қалым тебін малы болды. Егіншілікке келетін болса, егіншілік пен суару қыстау маңындағы егін сақтарды астықпен қамтамасыз еткен, олар тары, арпа, бидай еккен. Оңтүстік Сырдария алқабында сақтардың Шірік Рабат, Бәбіш Мола, Баланды секілді қоныстарында табылған екен. Жалпы сақтардың көпшілігі, кәсіпшілігі, жалпы кәсіпшілігіне келетін болса, сақтар тайпалары арасында метал өндіру және оны өндеу әсіресе қола қоюға байланысты кәсіпшіліктері дамыған екен. Біздің эрамызға дейінгі бірінші мыңжылдықта Қазақстан және Орта Азияны мекендеген сақ тайпалары темірден заттар жасауды меңгерді. Темір мен мыс қалайы мен қорғасын, алтын мен күміс өндіру жоғары дәрежеде дамыған екен. Мәселен, Имантау кен орнында 3 миллион пұт мыс рудасы болған екен. Ал Жезқазған мен Успенскіде 10 мың және 26 мың пұт руды өндірілген екен. Сонда сол рудың көбісі сақтар заманында өндірілген анықталды. Сақ зергерлері қоладан қанжарлар, оқ жебелері мен сүңгі ұштарын, аттың қайыз әбзелдерін, әшекелер мен айна, қазандар мен құрбандық ыдыстарын несеген екен жасақтаған екен. Мінекей сендердің алдарында сақ жәдігерлері. Ол бірінші суретте алтын қанжарлар, екінші суретте сақтардың зергерлік бұйымдары. Жалпы сақ саудасына келетін болса, Евразия далаларын сақтар билеген екен. Билеген кезде батыс пен шығысты, жерорта теңізі мен Қытайды байланыстырған екен. Халықаралық өтпелі сауда басталды. Біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдықта орта кезінде дала жолы пайда болды. Геродот жазуына қарағанда дала жолы Қара теңіз өңірімен жүріп, Дон жағалауына, сосын оңтүстік Орал өңіріндегі Савроматтар жерінен Ертіс бойына, одан әрі Алтайдағы архипелер еліне жеткен екен. Содан әрі Монголия мен Қытайға қарай кететін болған екен. Осы жолдың бір бөлігі Қазақстан жерімен өтіп шықты екен. Жалпы сақ қоғамына келетін болсақ, сақ қоғамда халықтың үш тобы болды екен. Болжам бойынша, олар Рим тарихшы Квинт Курций Руф айтқан аңызға сүйеніп айтылды. Бұлар жауынгерлер, сүңгі мен оқ, ратайштар мен арабтарда тұрғандар екен. Жалпы абыздар құрбандық табағы және айрықша бас киімі болған екен. Келесіде қауымшыл сақтар, яғни сегіз аяқтар, соққаға жегетін екі өгізі барлар екен. Осы үш жіктің өзіне тән дәстүрлі түсі болған. Жауынгерлерге қызыл, сары және қызыл абыздарға, қауымшылдарға сары мен көк түстер, сондай көсемдер мен патшалар да болды. Олар әскери жіктердің өкілдері болды. Гректер оларды Басилевс деп атаған екен, патша деп атаған, патшаның белгісі жебелі садақ деген болған екен. Жалпы сақтарды мәдениетіне келетін болсақ, өздерің білесіңдер, сендерге жалпы мектеп кезінде де айтып өтті. Сақтардың аң стилін алдыңғы Азия мен Иранға жорық жасаған, кезінде қабылдаған бұл өнер біздің дәуірімізге дейінгі 7-6 ғасырларда қалыптасқан. Аң стилі дегеніміз ол түрлі жануарлардың бейнелерін, ыдыс аяққа, киімге, тұрмыс заттарына, түрлі әшекелерге қару жараққа салған екен. Сақтар күнге найзағайға, жел дауылға табынған. Сақтар мифологиясында сәйгүлік ат, күн мен
отпен байланысты болған екен. Дүниені жаратқан көк тәңірісі Митра, жердікі Варуна деп, жер астындыкі Индира секілді құдайлар болған екен. Білесіне, мана біздер ғұндарға тоқталдық, я, екінші бөлімде. Жалпы, екінші бөлімде ғұндар мәдениеті және өркениеті тілі, діні, антропологиялық сипаты, я. Осы жоспарға келетін болса, біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдықтың ортасында Алтай, оңтүстік Сібір мен Шығыс Қазақстан территориясына ғұн деген атпен белгілі тайпа одағы қалыптаса бастады. Біздің заманымызға бұрынғы бірінші мыңжылдықтың екінші жартысынан бастап, Байкалдан оңтүстікке қарай және Ордосқа дейін созылып жатқан дала және шөлді аудандарда қарабайыр, мал шаруашылығымен шұғылданған этникалық жағынан әр түрлі тайпалар көшіп жүрді. Солардың басты бір тобы біздің заманымызға бұрынғы 4-3 ғасырларда солтүстік Қытайдың шекарасына дейінгі жерді мекендеген тайпалық екі одақ Сюну және Дунху бірлестіктері еді. Қытай тілінде Сюну деген атау солтүстігіндегілер деген мағынаны білдіреді. Сюнулар хуну немесе хундар деп аталады. Әсіресе біздің заманымызға бұрынғы 3-ші ғасырда мейлінше күшейеді. Тайпалардың бұл тобының аты қайдан шыққаны белгісіз деп айтады екен. Жалпы хун деген атаудың өзі кейінірек Сюну хуну деген аттан шыққан деп болжам жасалынды. Ғұндар туралы тарихи деректер көрнекті Қытай тілінің мамандары Бичурин мен Кюнердің еңбектерінде берілген, ал олардың тарихын жазуда үлкен еңбек сіңірген ғалымдар Бернштам, Гумилев, Конрад, ал Қазақстанның ғалымдарының арасында ғұндардың тарихы мен Байпаков және тағы да басқа. Жалпы сіздердің суретте мүде қаған, е? Ғұндардың этникалық тегі туралы мәселе әлі анықталып болған жоқ. Зерттеушілердің көпшілігі олардың түріктердің арғы аталары деп болжайды. Ғұндардың құдіреті тасып тұрған кезде олардың бірлестігіне басқа бірнеше тайпалық қосылған, сондықтан ғұн атауы этникалық болудан көрі саяси одағы атауына қарай айналым құраған екен. Ғұн тайпаларының бір одаққа бірігуіне негізгі себеп қытайлықтардың бұларға қарсы 4 ғасырға созылған кескілескен соғысы деу керек. Хан империясы кезінде қытайлықтар ғұндардың талай рет басып алмақшы болды. Бірақ ғұн іргелес тайпалармен бірігіп, қытайлардың шабуылдарына батыл тойтарыс беріп отырады. Ғұн тайпаларының бірігіп топтасуы біздің заманымыздан бұрынғы 209 жылы ғұн үйінің өрлеуі кезінде іске асты. Оларды бір одаққа біріктіру әйгілі мүде Боғда батырдың есімімен байланысты. Оның туған жылы 230, ал өлген кезі біздің заманымыздан бұрынғы 174 жыл еді. Жалпы алдарыңызда мүде шаңы жорықтары. Жаңа біз мүденің суретін естедік, талқылап кеттік. Жалпы мүде ғұндарды күшті державаға айналдыру үшін әскери реформалар жүргізді. Мүденің басшыларымен ғұндар өздерінің оңтүстігіндегі дунхуларды талқандады. Олар Саян, Алтай тайпаларының үйсіндерімен шабуыл жасап, өзіне қаратты. Мүде батыста Юэчжэ тайпалары жорық жасап, оны бағындырды. Біздің заманымыздан бұрынғы 200-ші жылдарда ғұндар Ордосты қаратып алды. Қытай хан әулетінің негізгі қалаушы Лю Баңмен соғысып оны жеңді. Ұлы Қытай қорғаны салынуының бір себебі осы ғұндардың шабуылынан қорғану амалы еді. Қытайдың жылнама атты байырғы кітабында айтылатын тұрағы жоқ, үйірі жоқ ғұндар бәле болды ғой деп келетін жолдар ғұндардың Қытай еліне қатты қауіп төндірген көрсетеді.
біздің заманыздан бұрынғы 188 жылы Мөде Қытайдың хан императоры Гаоцу тыныштық және туыстық жайлы шартқа қол қойды. Мөде Қытай ханшасын өзіне әйелдікке алды, сонымен бірге хан империясы ғұндарға жыл сайын салық төлеп тұруға тиісті болды. Ғұндардың жүргізген жаулап алу соғыстары нәтижесінде Забакелдің Тибетке және Шығыс Түркістанның Хуанке өзенінің орта бойына дейін созылып жатқан жердің бәрі олардың қол астына көшті. Хун державасы орасан зор үлкен болғанмен оның осал ұрымтал жері де барды. Мұның өзі олардың арасында берік бірліктің болмауымен байланысты еді. Осыдан келіп біздің заманыздан бұрынғы 59 жылы хундардың өз арасында соғыс басталды. Хундардың өз іштеріндегі болып жатқан мұндай талас тартыстарды Қытай мемлекеті пайдаланып қалуға тырысты. Қытайлар үсіндермен одақтаса отырып, хундарға қарсы бірнеше шабуыл ұйымдастырды. Жалпы хундарды екіге бөлінуі біздің заманыздан бұрынғы 47 жылы хундар держава оңтүстік және солтүстік хундар болып екіге бөлінді. Оңтүстіктегі хундар Қытайдың хан империясына бағынды, ал Чжи Шаньи бастаған солтүстіктегі хундар өздерінің тәуелсіздігін сақтап, солтүстік Монголия және Шығыс Түркістанның солтүстік аймақтарында көшіп қонып жүрді. Бұлардың бір бөлігі Тяньшаннан өтіп, қаңлы тайпаларымен шартасып, олардың шығыс жағына қоныстанды. Мұның өзі ғұндардың Қазақстан мен Орта Азия жеріне тұңғыш рет жаппай өтуі еді. Екінші бір толқыны біздің заманымыздың бірінші ғасырдан басталады. 93 жылы хан империясының жалпы несі хан империясының әскерлері ғұндардың күштерін ығыстырып, олардың солтүстіктегі тайпаларының бірін өздеріне бағындырып, енді біреулермен одақ жасап, үшіншілеріне батыс қарай ығыстырады екен. Жалпы ғұндардың Европаға жорығы ғұндар Рим империясына үлкен қауіп туғызды. 5-ші ғасырдың 30-шы жылдары ғұндардың басшысы Аттила 410-453 жылы Румыния және Венгрия елдеріндегі көшпелі тайпалардың өздерінің қол астына жинап, Рим империясының аудандары Панония мен Мезияны басып алған соң Франция жеріне өтеді. Жаулап алған жерлердегі халықтарды қырып жойып, қалаларды бүлдіріп, селоларды өртеп, бүкіл Европа елдерінің үрейін ұшырады. Машкин ертедегі Римнің тарихы деген кітабында 375-376 жылдары Вескоттардың Қазақстан даласынан келген ғұндар мен біріккен күрестері ежелгі Рим империясының құлауына әкеп соқты деген қорытынды жасайды. Жалпы қоғамдық құрылысына келетін болса ғұндардың, тарихи деректерге қарағанда ғұндар 24 руға бөлінген екен. Олардың ру басшылары, ақсақалдар басқарған, рулық құрылыстың ақсақалдар кеңесі және халық жиналысы сияқты институттары жұмыс істеген екен. Олар жылына 3 рет 1-ші, 5-ші және 9-ші айларда өткізіліп тұрады екен. Онда ру басшылары мемлекеттік істерді талқылап, ат жарысымен түйелердің жарысын қызықтаған екен. Жалпы ғұн тайпалардың патриархаттық рулық құрылысы негізінде жаңа қоғамдық қатынастар теңсіздік таптарға бөліну қалыптасты. Қабірлерден шыққан заттар ғұн қоғамдағы мүлік теңсіздігі жайын айқын сипаттайды. Обаларды қазған кезде табылған бұйымдар, қымбат, маталар, ғұн қоғамы, үстем топтарында жиналған байлықты дәлелдейді екен. Қытай саяхатшысы Сыңайтсан қалдырған жазбаларда ғұндарда
малға әулеттік және жеке меншіктік болғаны айтылды. Ғұн тайпалар ұжым болып көшіп жүрген және әр қайсы өзіне бөлініп берілген екен. Жер учаскілері болған. Ғұндарда соғыс тұтқындарынан және бағынышты аймақтарының халқынан құралған құлдар болған екен. Олар үй қызметшілер, бақташылар, қолөнершілер және жер жыртушылар ретінде пайдаланған екен. Елді Шаньой басқарды. Оның қолында шексіз дерлік билік болды. Шаньойдың кейін төмен басшылар деп аталатын бекзадалар тұрды. Олар Шаньойдың ұлдары, інілері немесе жақын туыстарымен болатын барлығы 24 төмен басы және олардың әр қайсысының көшіп жүретін өз жерлері болған екен. Төмен басылар өз иеліктерінде мың басылар, жүз басыларды тағайындап отырды. Ғын қоғамда лауазымдар мен жоғарғы шендер мұраға қалдырған екен. Ғын Шаньюы елсе, оның орнына інісі не үлкен баласы билікке өз қолдарына алатын болған. Жалпы ғындардың шаруашылығына келетін болса, ғындардың өміріне мал шаруашылығы басты рөл атқарды. Олар үй жануарларынан жылқы, ірі қара, қой, ешкі өсірді. Кейбіреулері түйе, есек ұстаған екен. Негізінен көшпелі мал шаруашылығы үстемдік еткен. Шөптің қалың судың мол болуына қарай бір жерден екінші жерге көшіп жүрген үй малдарына етімен тамақтанып, терісіне киім жасап, аяқ киім тіккен жүн мен аң терісінен жамылған екен. Ғындар отырықшы және егіншілікпен кәсіп еткен екен. Жазба деректер бойынша олар тары өсіруден жақсы меңгерген екен. Өткені тары ерте пісетін дақылдардың бірі және ол суаруды қажет етпейді. Ғындардың егіншілікпен айналысқанын олардың қалдырып кеткен темір, орақ, шойын, түрейдер, ол қол дермендер, тас, күштер, тағы да басқа құрал саймандар айқақтайды. Сондай ақ ғындардың үй жайларынан астық сақтайтын ұралар, еден, қабырғалар, сылағаннан, ішкі кірпіштердің арасынан сабаның қалдықтары кездескен екен. Ғындардың қоғамдық құрылымы ұлыстық жүйеге қарады. Сонымен бірге ғұрылық институттар да көрініс береді екен. Лекцияны қорытындылай келгенде, жаңа айттық қой, сақтар, ғындар, мәдениеті, шаруашылығы, немен айналысқаны туралы айтатын болса, бәрі осы тақырыпты қорытындылай келгенде, сақтар мен ғындар ол ежелгі тайпалық қоғамдық құрылыс болып саналады. Олар Азияда ең алпауыт мемлекет жасай білді. Сақтар мен ғұндар ең алғашқы түркілердің бастауы болып келеді. Сондықтан да осы тайпадан тараған көптеген ұлт пен ұлыстар өз тарихын ұялмай мақтанышпен оқу керек. Олардың өмірге бейімделе келе өмір сүру салтын құруы сыртқы жаулардан сақтық пен қорғана отырып өз кезектерін келесі ұрпақтарына тапсыруы үлкен бір қасиет болған екен. Бойымыздағы көшпелі халықтардың өр рухын жасытып алмай, керісінше бұл рухты түрлі салада, оның ішінде тарих саласында алдыңғы қатарлы мемлекеттермен теңестіруіміз керек еді. Бұл біздің адамзат алдындағы үлкен бір борышымыз. Осы тақырыпты лекцияның дәрісімізді қорытындылай келгенде, қорытынды сөзін айтып, енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ: сақтардың шаруашылығы мен мәдениеті. Екінші: аржан қорымы және тарихи маңызы. Үшінші: Қазақстан тарихы ғылымындағы сақтар мен сарматтар мәдениетінің зерттелуі. Ал төртінші: Қытай деректеріндегі сюнулар. Келесі:
түрік жазба ескерткіштерінің зерттеуін айтып кетсеңдер болатын еді. Ең соңында әдебиетсізімдерін айтатын болсақ, Алан Барнард «Антропология тарих мен теориясы» 2018 жылы шыққан, Клаус Шваб 4-ші индустриялық революция 2018 жылы шыққан. Авжапарова «Инициал БЖ» «Ежегі шығыс тарихы» оқу құралы «Алматы эпиграф» 2016 192-ші бетте жазылдыр. Келесі әдебиетіміз Омар Беков «Қаза түркілердің этникал тарихы» біздің замансыдан бұрынғы 1-ші мыңжылдықпен біздің замансыдан 10-ші ғасырлардың қарастырып өтеді. Оқу құралы Алматы Қазақ университеті 2013 жылы 330 бетте қарастырылып тұр. Келесі соңғы әдебиет Байжумен «Тюрки. Великая степь. Текст. Историческая миссия и фундаментальная культурная инновация». Байжумен, Алматы, Казахская академия спорта и туризма, 2019 год, страница 216-7. Осы әдебиеттер бойынша қарастырып кетесіңдер. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі лекцияға жүздескенше.